Сәлем достар, рухани сторителлинг каналына қош келдіңіздер. Үркердің қалай пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Періштелер әбілет пен тәбілетті шынжырлап тамыққа әкетіп бара жатқанда олардың денесінен 12 тамшы қан түскен. Олар отты құртқа айналып шыға келді. Олар жер бетін қуратып, аптап ыстыққа орады. Көл құрғап, жасыл желек сарғайып, жер танабы сақырлап күйіп кетті. Бұл жер бетіндегі тіршілік атаулыға жайсыз еді. Олар ыстықтан қашып, күні-түні сауға іздеп жүретін. Құдай тағала аң-құстардың жылаған үнін естіп, тілегін қабыл етті. Періштелерге әмір етіп, отты құрттарды аспан әлеміне көтеріп шығарды. Енді жер бетінде қара суық басталды. Жер ана мұз құрсауына қамалып, өсімдік біткен қалың қар астында қалды. Жануарлар тағы қиналып, Құдайға арзу айтты. Тәңірі тағала тілектерін қабыл етіп, 12 құрттың алтауын жердегі мұхитқа тастап, алтауын көкке жұлдыз етіп жақты. Осы кезде ғана жер бетінде жайлы табиғат орнады. Алтай суық, алтай ыстық болатын болыпты. Егер кей жануар қатты ыстықты қаласа, оларға өмірі қар түспес жайлы мекен жаратты. Енді бір жануар қатты суықты қаласа, оларға жаз түспес қарлы мекенді пайда қылды. Осыдан бастап әркім қалаған жерінде өмір сүретін болды. Көктегі алты жұлдыз үркер деп аталды. Бірақ отты жұлдыздар бір-бірімен қайта табысуды армандайды екен. Кей сәтте үркер жұлдызы жерге жақын келіп туыстарын іздейді. Мұхит астында жатқан алты жұлдыз да теңізді толқытып көкке шыққысы келеді. Бір күні осы 12 құрт бір-бірімен табысқанда жерде қиямет қайым орнайды деседі. Әрі қарай үркер туралы қызықты мәліметтер. Қазақ халқы шаруашылық жағдайы түнде көп жүруді қажет етті. Түннің қаншасы өткенін таңның қашан атуын білу үшін, жер тараптарын айыру үшін малшылар жұлдыздар жүйесін бақылаған. Әлем бейнесінің шеңберінде аспан денелері атауларының берер ұлттық дүниетанымдық ақпараты мол. Мысалы үркер. Қазақ дүниетанымындағы танымал шоқ жұлдыздарының бірі. Оны біреулер алты жұлдыз, біреулер жеті жұлдыз деп атаған. Үркер көне түркілік атау болғандықтан оның шығу төркініне халықтың дүниетанымындағы аңыздар негіз болған деседі. Яғни жеті қарақшы мен үркер жұлдызы жайында кездесетін аңыздардың бірінде жеті қарақшы үркердің қызын алып қашады. Содан үркіп қашқандықтан жұлдыздар тобы үркер атанған екен. Жеті қарақшының жанында тығыла орналасқан бір жұлдыз бар. Ол үркердің жеті қарақшы алып қашқан қызы деседі. Түрколог Малов бұл жұлдыздың этимологиясын үркердің түркше ескі нұсқасы үгір, үкір, шоғыр, үйір сөздері болуы тиіс. Себебі үркер торпақ шоқ жұлдызының құрамындағы жыпырлап бір-біріне жақын орналасқан бір топ жұлдыз шоғыры, яғни үркердің ежелгі нұсқасы бір үйір мал деп түсіндіреді. Үркердің өзіне тән ерекшелігі бар. Ол көкке көтерілсе күн суытады, ал төмендесе күн жылына бастайды. Осы ерекшелігіне орай халықтың этномәдени дүниетанымында үркерлі айдың бәрі қыс деген түсінік қалыптасқан. Қазақ есепшілері үркер жұлдызының қозғалысына зер сала отырып, табиғаттағы өзгерістерге бақылау жасаған. Содан тілімізде осыған байланысты көп деген тіркестер сақталып қалған. Мысалы, үркер туса таң ұзарады, үркер құрғақ жерге түссе, аңызақ жел көп болып, қуаңшылық болады, үркер тасқа түссе, шіліңгір ыстық болады, үркер көтерілсе бидай бас тартады, үркер жерге түспей жер қызбайды, үркер жерге түсерде қой қырқылады, үркер туса сорпа қоюланады, қой семіреді, үркер көтерілсе қошқар басын көтереді, үркер батқанда таутеке тастан ұшады деген сияқты ұғым түсініктер ертедегі қазақ халқының тұрмыс тіршілігі мен когнитивтік санасындағы этномәдени дүниетанымынан мол ақпарат береді. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.